Түнгі кезекшілік барысында жол патрульдік полициясының кезекті экипажы Түркістан көшесінің бойында ВАЗ-2115 автокөлігінің жүргізушісін тоқтатпақ болады. Ол жүргізуші жол жүру ережесін бұзған. Дегенмен бұл азама тәртіп сақшыларының нұсқауына бағынбай оқиға орнынан қашып кетеді. Полиция қызметкерлері оны қуа жөнелгенімен жүргізуші алысқа ұзайылған жоқ. Байтұрсынов көшесінің бойында жүргізуші көлігін бұрған кезде рөлді басқара алмай қалып, жолдың шетінен шығып кеткен, сөйтіп дөңгелегін жарып алыпты. Өзінің полицейлерден қашқуының себебін көлікті құжатсыз басқарумен түсіндіреді. Енді көлік жүргізушісіне тек жол жүру тәртібін бұзудың ғана емес, полиция қызметкерлерінің нұсқауына бағынбаудың да айыппұлын оған қоса, көлігінің ақылы айыптұрағына жеткізілу қызметінің ақысын да төлеуі тиіс. Күндізі сағат 4-тер шамасында жол патрульдік полициясына Әлімқұлов көшесінің тұрғындары хабарласады. Олардың айтуынша көшеде жасы келіп қалған бір әйел ес-түссіз жатыр. Оған шұғыл көмек қажет болуы мүмкін. Оқиға орнына тәртіп сақшылары лезде жетті. Дегенмен бұл әйелдің жерге құлауын себебі денсаулығының нашарлауы емес, қатты мас болып ішуі екені анықталды. Оның қасында тұрған еркісі тек кездесуді атап өттік дейді. Қайтасызда кіммен сенімен тұра ма? Жоқ ғой. Сүңгінде тұрамын дейді ғой, сүңгінде. Танисыз ғой бірақ бұл азаматты. Азаннан бері ішіп жатсыңдар ма? Жоқ ғой. Әбеттен жолықтың оған. Әбеттен кейін жолықтың ба? Сонда нормальды ғой. Бұл зиян жоқ қой. Мас әйелді полиция қызметкерлері мен дәрігерлері ауруханаға алып кетті. Сол жерде алғашқы көмек көрсетілген соң медициналық айықтырғышқа жіберілуі мүмкін. Түнгі сағат 11-лер шамасында төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына Шымкент қаласының тұрғыны хабарласып көмек сұрайды. Оның айтуынша, Асқаров көшесіндегі көпқабатты үйдің бірінде тұратын 60 жастағы анасынан хабар жоқ. Оқиға орнына келген құтқарушылар есікті бұзып ашып, барлығы ішке енді. Өкінішке орай пәтер иесі жан тапсырған, еденде жатыр. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері пәтерінің ішін қарап, осы жағдайға байланысты хаттама толтырды. Енді қазір бұл кісінің неден көз жұмғанын сараптама анықтайтын болады. Ал күндізгі сағат 4-тер шамасында құтқарушыларға 17-ші шағын ауданының тұрғындары хабарласады. Осындағы 5 қабатты үйдің тұрғындары көрші қарты елден таңертеңнен бері хабар жоқ екенін айтқан. Оқиға орнына келген құтқарушылар алдымен есікті қағып көреді. Ешкім ашпаған соң слесарлық құралдың көмегімен темір құлыпты бұзып ашып ішке енді. Абырой болғанда бұл азаматша аман. Тек орындығынан құлап, еденде бірнеше сағат бойы отырып қалған екен. Сөйтіп ешкімді көмекке шақыра алмапты. Құтқарушылар пәтерінің иесін оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлерінің қолына тапсырды. Күндізгі сағат 12:50 шамасында 101 нөміріне Ынтымақ шағын ауданында өрт болып жатқан жайлы суыт хабар түседі. Тұрғындардың айтуынша, үйлерге жақын жердегі қоқыс өртеніп, баспаналарға өтіп кетейін деп тұр. Қатты соққан жел қызыл жалынның тез таралуына себеп болуда. Оқиға орнына 4 арнайы техника мен 14 өрт сөндіруші келді. Оларға өртті сөндіруде Бәйтерек мекемесінің қызметкерлері де көмектескен. Барлығы жабылып жүріп 3,5 сағатта тілсіз жаудың бетін қайтарды. Ал тағы 2 сағаттан кейін өрт толық сөндірілді. Зардап шеккен адамдар жоқ.